Кентау қалалық ветеринария бөлімі эпизотияға қарсы шаралар жүргізу бағдарламасы бойынша ауылдан тысқары орналасқан барлық қоралардағы ірі қара мен ұсақ малдарға екпе жұмыстарын жүргізді. Жұқпалы аурудың бұл түрі күл ауруына қарсы екпе жұмыстарын жүргізген қалалық ветеринария бөлімінің айтуынша, жоспарға сәйкес жұмыстардың 97-98% орындалып жатқандығын алға тартады. Осы жылдың жыл басынан бермен қарай осы ветеринария бөлім мекемесінің басшы қызметін атқарамын. Ағымдағы жылы бізде Кентау қаласы және 16 ауыл округі бойынша аса қауіпті адам мен малдарға жұқпалы ауруларға қарсы 249 миллион қаржыға жұмыстар жасалынып келеді. Соның ішінде 14 ауру түріне қарсы екпе жұмыстар жүргізіледі. Биылғы жылғы жоспарға сәйкес бұл жұмыстар бүгінгі толығымен аяқталып келе жатыр. Қазіргі таңда сіздердің көріп отқандарыңыз осы жұқпалы аурулардың бірі күл ауруына қарсы екпе жұмыстар жүргізіліп жатыр. Сонымен қатар биылғы жылы диагностикалық ауруларға қарсы, диагностикаға қарсы, яғни малдардан қан алу жұмыстары толығымен ол жұмыста аяқталып келе жатыр жоспарға сәйкес, және сол бруцеллезге қарсы тексеру барысында 25 ірі қара және 31 уақ малдан бруцеллез ауруына оң нәтиже беріп, оны жаңағы талапқа сәйкес, ветеринариялық санитариялық талапқа сәйкес Сайрам ауылындағы мал сою алаңына өткізіліп, мал егерлеріне өтемақылары толық төленді. Сонымен қатар Кентау қаласында биылғы жылы ветеринария бөліміне ветеринариялық объектілерді күтіп баптап ұстауға 5 миллион 600 мың қаражат қаралып, бет объектілер, бек кіре шұңқырлары ағымдағы жөндеу жұмыстарынан өткізілді. Және осы шұңқырларды тағы да қосымша жөндеуден өткізу үшін алдағы жылдарда қаражат қарастырылады деп ойлаймын. Және осы жылғы жоспарға сәйкес біз жойылған қаңғыбас ит мысықтарды аулап жоюға арнайы инсинератор пешпенен бізді бір пеш қамтамасыз етуді, биылғы жылға бір инсинератор пеш қамтамасыз етілді. Кентау қаласында Кентау қаласы және ауыл округтары бойынша қаңғыбас ит мысықтарды жою жұмыстары да қолға алынып жүргізіліп жатыр. Бүгінгі таңда биылғы жылға жоспарланған 5775 бастың қазіргі таңда 5260 басы ауланып жойылды. Олардың бәрі ветеринариялық талапқа сәйкес және бөлімнің құрылған комиссия мүшелерінің қатысуыменен барлығы залалсыздандырылып жойылды. Шаруа қожалықтарының айтуынша уақытылы екпе жұмыстары жүргізіледі дейді. Бөлім тарапына айтар ешқандай шағымдары да жоқ. Әрине бұл қуантарлық жағдай. Так, вот шаруашылықпен айналысатын 2 жыл болды уже. Так, не мал дәрілеу жағынан постоянно келеді. Көктемнің бастап вакциналар салынады, сиверкісі бар, бәрін салыныватыр. Сосын барып мал тоқтамыз, ол малды да тоқтаватырмыз. Жалпы қанағаттанамыз. Өте қанағаттанамыз. Бүгінгі жұмыс туралы мысалы малдардың бәрін дәрілеп өткізіп жатырмыз, құдай қаласа. Сондай ақ қаңғыбас ит мысықтарды аулап жою бойынша комиссия мүшесі құрылып 5143 бас ауланған. Оның ішінде 4724 бас ит, 419 бас мысық ауланып, беккарай шұңқырына тасталып жойылғандығы жөнінде мәлімдеме жасады. Бұдан бөлек Кентау қаласы мен оған қарасты ауылдарда 6 дана типтік үлгідегі және ыңғайластырылған үлгідегі 15 мал тоғыту ванналары бар екендігін жеткізді. Мал басының көбеюі халықтың ризық несібесінің артуына, соған сәйкес тұрмыс жағдайларының жақсара түсуіне жағдай жасайды. Көпке мәлім болғандай, мал басының тұрақты өсуі жыл сайын аса қауіпті ауруларға қарсы егу диагностика жұмыстарын жоспарлы түрде жүргізуге де тікелей байланысты екені мәлім.